Балығын сүрленген тұздалған және кептірілген балықтар Жамбыл ауданда балық цехы ашылды. Шеке кәсіпкерге өз ісін бастауға бастау бизнес бағдарламасы көмектескен. Арнаның түсірілім тобы Пресновка ауылына барып, бизнесменнің кәсібімен жақынырақ танысып қайтты. Артем Корбов балық саласын қолға алған азамат, яғни бастау бизнес бағдарламасы бойынша оқудан өтіп, өз жобасын сәтті қорғап шығып, балық цехын ашқан. Кейін бөлінген 5 миллион теңгенің грантына бизнеске қажетті жабдықтар сатып алыпты. Я вот взял контейнера. Мен ең алдымен контейнер, сүрлейтін орын, үстел мен кондиционерді сатып алдым. Тоңазытқышты несиеге алдым, өз ақшамды да салдым. Қазір бизнесім ақырындап өрге домалап келеді. Балық арнайы сүрлейтін орында 1,5 сағаттың ішінде ысталады, сосын сатылымға жіберіледі. Сондай-ақ балғын, тұздалған және кептірілген балықтар да бар. Жеке кәсіпкер алдағы уақытта көлді жалға алып, өнім көлемін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Ол тауарды облыс аудандары мен Петропавл қаласына өткізеді. На сегодняшний день у нас 30 человек прошли обучение. Бастау бизнес бағдарламасы кәсібін бастағысы келетін жандарға зор мүмкіндік беріп келеді. Бүгінде Жамбыл ауданында оқудан 30 адам өтіп жатыр. Біз жеке кәсіпті ашуға, тіркеуге барынша көмектесеміз. Әзірге балық цехында 3 адам еңбек етіп келеді. Келешекте кәсіпорын кеңейгеннен кейін қосымша жұмыс орындары да пайда болады. Сын жаңа бастаған кәсіп Бердің айтуынша уақыт өте келе балықтың түрлері де артпақ. Нұрбол Балғабеков, Наталья Айтова, Рустам Тілеужанов, жаңалықтар қызметі.